тілшісі Екмұрат Үстел бауырымызға сахнадағы шақыруға рұқсат етіңіздер. Қазақтың тарихын, қазақтың тарихын ойтып отырсыз. Ағасы
Қазақтың сіздергенде тілек айтады, менің жасыма келді, менің жүрімдімді көрді, өмірі мені де ұшып басын дейді. Аблай хан болды, Аблай хан. Ханнан кеп болды. Иә. Дұрыс па? Дұрыс. Мына жолға айтып қатын екі тарау. Сол берген подарықтың біреуі. Өзі қадырын бізді. Мынау сенің жанұяң бәйтерек болсын. Мынау сенің шаңдағың. Мынау сенің домбыраң. Әр уақытта сайлап, халықтың күйін осылай көтеріп тұр. Қасымдағы адамдарды айттым маған. Бірінші қарағым, үлкен кісілердің алдында сөйлегенде микрофон түскен жақындатып тұр. Өткен 80-нің үстіне шыққаннан кейін кейбір мәселелерді естімей қалады. Сонда микрофон жақсысын тартып жатқанса, өте жақсы бар. Екінші, Нұрқыс ағамызды кім сыйламайды? Жарықтық тілеуін алғанда, жауығы жырлап, жырланып отыратын еді. Мына сенің бүгін айтқан жырауды жырлану кейбіреулері жынданған жақсы болды. Біздің қазақ қымыз ішіп отыр, қымызды мына тағылым ішіп отыр, қолақсыз отыр, артпай, жол бар, халықта өте жақсы болады. Дұрыс. Үш жылдан кейін жеңістің 75 жылдығы болады. Райымды қаламбай бәріміз көтереміз, айналайын. Сол 75 жылдық жеңістке Бауыржан мен Талғаттың әлемінің мен жүктің пивасын солардың ерлігі туралы өлең жатты.